Биыл көктемгі әскерге шақырылғандар 14 күнді карантинге алынады. Осылайша сарбаздардың денсаулығы толық бақыланбақ. Ал ел бойынша қауіпті індетті жұқтырғандар саны 10 мыңға жуықтады. Алдағы аптада теміржол қатынасы қайта жанданса, келесі айда шомылу маусымы ашылады. Карантин жағдайындағы аймақтардың оған дайындық барысы қалай? Тілшіміз рет-ретмен баяндасын. Елімізде карантинге байланысты көктемге әскерге шақырудың тәртібі өзгерді. Әскерге шақырылғандар алдымен карантинге алынады. Ант беру рәсіміне олардың ата-аналары мен туыстары қатыспайды. Осы жылы коронавирусқа байланысты медициналық комиссия құрамына инфекционист дәрігер енгізіліп отыр. Ол әрбір шақырушының дене қызуын өлшіп, соңғы кезде қайда барғанын анықтайды. Шақырушылар әскери бөлімге барған кезде 14 күндік карантинде болады. Часка әскери бөлімге келгесін ПЦР тесті барын бойынан ПЦР тест алады. Сол 14 күннің ішінде карантин кезінде олар өздерінің алғашқы әскери дайындықтарын жасап, өздерінің әскери өмірге бейімделу жұмыстарын жасайды. Ақтауда карантинмен тыйымға қарамастан адамдар суға түсіп жүр. Ал шомылу маусымына дейін әлі бір ай уақыт бар. Жергілікті билік теңіз жағасынан 38 орынды белгілеп, шомылуға рұқсат бермек. Бірақ карантиндік шаралардың сақталатынына күмәнмен қарайды. Өңірде қауіпті індетті жұқтырғандар 177-ге жетті. Возможно, один может бессимптомный носитель. Ауру белгісі кейбір адамдарда білінбейді. Егер ондай кісі жағажайда шомылса, қаншама тұрғынға қауіп тудырады. Қазір демалыс орындарын тексеріп, алдағы маусымға дайындықты бастадық. 25 мамырдан бастап карантиндік шаралар жеңілдетілді. Бірден науқастар саны артқанын байқаймыз. Сондай-ақ, 1 маусымнан бастап Маңғыстау станциясынан Нұр-Сұлтан, Алматы, Ақтөбеге пойыздар қатынайды. Вокзал әкімшілігі жолаушыларға бетперде киіп, вокзалға ертерек келу ескертіп отыр. Жол-жүру сапарында жолаушы өзімен бірге міндетті түрде қорғаныш құралдары, маскалар, қолғаптар, антисептик алып жүру қажет. Үйден шығар алдында 20 минут бұрын жолаушы өзінің дене қызуын өлшеуі қажет. Егер де дене қызуы 37 градус немесе жоғары болған жағдайда үйде қалып, жергілікті дәрігерге хабарласыңыз. Елімізде бір күннің ішінде 272 адам коронавирус жұқтырып, науқастар саны 9500-ден асты. Басқалада 56 науқас тіркелген. Аймақтар арасында сүреңсіз статистиканы бастаған Алматыда тағы 25 адам емделуде. Өзге өңірлерде де COVID-19 жұқтырғандар қатары артып жатыр. Шығыс Қазақстан облысының бас санитары Семей қаласында эпидемиологиялық ахуал ушыққанын айтып дабыл қағып отыр. Қауіпті ошақтар анықталса да тұрғындар жайбарақат, бетперде тақпай отбасылық жиындар жиі қатысады дейді. Облыстың 6 аумағында КВИ-нің 73 жағдайы тіркелген, оның ішінде оны сырттан әкелінсе 63-і жергілікті жағдай. Атап айтқанда, осы жағдайлардың 77% Семей қаласына тиесілі. Инфекцияның 29 ошағы әлі де болса қалып отыр. Сондықтан шектеу шаралары сақталады. Мәселен, соңғы тіркелген бір ғана науқас 7 мекемені аралап 58 адаммен тығыз байланыста болған. Жергілікті атқамінерлер, егер қауіпсіздік шаралары толық сақталмаса, карантин күшеюі мүмкін екенін жоққа шығармайды. Әсем Қабылбек, Ұлан Нұрахметов, Бейбіт Арғынбаев, КТК.